Австралияның оңтүстік шығысындағы Виктория штатында толасы жауған нөсер соңы тасқынға ұласты. Осыған байланысты апатай мақта қалған тұрғындар қауіпсіз жерге көшіріле бастады. Әзірге жапа шеккендер мен қаза тапқандар туралы ақпарат жоқ. Рейтер агенттігінің хабарлауынша ағын су тас жолдарды жарып кеткендіктен қатынас тоқтатылды. Өңірдегі бірнеше қалада спорттық мәдени шаралар кейінге шегерілген. Ал синоптиктер нөсер әлі бірнеше күн толастамауы мүмкін деп отыр.